Не жазып ем, құдай-ау, мен қазаққа, мұптала ғып салғандай бұл азапқа? Адамшылық есебіне кірісіп, қолы жетсін дегендік пе азатқа? Жөн көрсеттім қазақ деген намысқа, жол сілтедім жақын емес алысқа. Өзге жұрттар өрге қадам басқанда, дедім, сен де қатарынан қалыспа. Бар ма, қазақ, мұнан басқа қылғаным? Неңді шаштым, неңді бұздым, былғадым? Аштан өлген аталарың бар ма еді? Тамақ үшін сатқан иттер иманын, көң тасыған көк есектер, бәріңе қалдырмастан жағалай жас кәріңе, үрім бұтақ нәсіліңе қалғандай нық басылар кетпейтін мөр тәніңе. Бәріңді де іздеп қарап көрермін, тапқанымды таспаспын, терермін. Миллат үшін еңбектері сіңген деп, өсиет қып кейінгіге берермін. Асықпаңдар, артымызда қазы бар. Тергеп талай сүйектерің қазылар. Пайғамбарды сатып отыр тілі алған Яхудамен бірге аттарың жазылар. Қинамайды абақтыға жапқаны, қиын емес дарға асқаны, атқаны. Маған ауыр осылардың бәрінен өз ауылымның иттері үріп қапқаны.